жапон дәрігері Шигиаки хинухараның бақытты өмірдің құпиясы қуаныш тамақ пен ұйқыдан артық адам күш қуатты тамақ пен ұйқыдан алмайды көңілі көтерілгенде қуаты еселенеді есіңде ме бала күніңде тамақты ұмытып ұйқыны ойламастан күні түні ойнай беруге пейілді болушы едің ғой ересектер де дәл сондай адам тәнін шектеп тамақ пен ұйқыны қатаң ұстану шарт емес дейді хинохара дәрігер дұрыс тамақтану жапондардың өмір жасының ұзақтығы тамақты аз ішетіндігінен таңертең бір шыныаяқ кофе сүт немесе апельсин шырынына зәйтүн майын қосып ішеді таңға асы осындай ақ өткізіп жіберуге болады немесе азғантай етіп жеу керек пайдалы шұғылдансаң тамақтың түк керегі жоқ кешкі асқа көкөніс күріш қосылған балық же ет жеуді азайту керек аптасына 100 грамнан екі рет ет жесең сол жеткілікті алдын ала жоспарла қойын дәптеріңе келешектегі істерді тізіп жаза бер ойдың бәрі орындалады келешекті ойлаған кезде артыңа қарайламайсың болмашыға бола қайғырмайсың біліміңді таратып жүр шигиаки хинохара жылына жүз елу лекция оқитын әр лекциясы бір жарым сағатқа ұласатын бір жарым сағат бойы тік қалпында бір отырмастан сабақ түсіндіреді екен дәрігер бәрін емдей алмайды егер дәрігер түсініксіз талдау жасап ота жасау керек деген кезде одан өз балаңа етене жақын туыстарыңа да осы ақылды айтар деп сұра дейді хинухара дәрігер медицина коммерциялы болғалы оның пайдасынан зияны көп адамға басартық қайғының не керегі бар егер емдей алмаса турасын айтсын кейде дәрігердің емінен көрі сүйікті әніңді тыңдау үйдегі жануарыңды баққаның көбірек пайдалы өзіңді аяма тәніңді жаттықтыру үшін міндетті түрде спортсалдан табылу шарт емес жаяу серуенде велосипед теп жедел сатыдан көрі баспалдақпен көтерілген жақсы түк істемегеннен гөрі қайда пайдалы диван адам баласының дұшпаны есті адам белсенді демалысты таңдасын жүз беске келген хинохара екі баспалдақты аттап жүретін аяғының бұлшық етін солай шынықтыратын оқы саған ғана шабыт сыйлайтын кітабыңды тауып ал өмірлік мақсатыңды анықтауға септессін хинухара роберт браунингтің аббат фоглер кітабын оқыңдар деп ақыл айтады өмірде және өнерде алынбас қамалдарға ұмтылу керек шеңбер сызғың келсе өмір бақи сызып бітірместей орасан зор болсын бізге сол шеңбердің бір шеті ғана көрінеді қалғаны біздің өмірімізден де көңіл сарайымыздан да тысқары қалады уайым үкім емес біздің замандағы ауруханаларда көңілді көтеретін дүние көбірек болуы тиіс музыка би жануарлар көркем терапия дәріден артық емдейді назарыңды дертіңнен басқа бір қызықты нәрсеге аудар сонда ауру туралы әп сәтте ұмытасың құндылықтарды қайта бағала байлыққа құмартқан адам өмірдегі басты құндылықтарды ұмытады махаббат қамқорлық мейірім хинухара естеріңде болсын сенің сын сағатың қашан туатынын білмейсің дәулетті өзіңмен бірге көрге әкете алмайсың ғылым өнер сияқты ғылыми формуламен қанатты сөздермен адамға көмектесе алмайсың дерт адам жанымен тығыз байланысты адамдар әртүрлі сондықтан ем жолы да әр адамға сай жекелей жасалуы тиіс кездейсоқ жағдайға дайын бол адам тәні сан алуан ғажапты жасай алады шигияки мырза соғыс кезінде тұтқынға түсіп тек өзіне сеніп аман қалғанын айтады адамның өз тәніне деген зор махаббат пен құрмет кез келген қинау мен қорлаудан алып шығады ұстазыңды тап үлгі ететін өнеге алатын адамыңды тап бар күшіңді жұмсап оны басып озуға тырыс шегеәке мырзаның қаһарманы әкесі болған кейіннен басқа да тұлғаларға қарап үлгі алған қиын жағдайға түскен кезде мен үлгі ететін адамдар осы жағдайда қайтер еді деп ойлаймын ұзақ өмір сүру бұл ғажап өмірдің әр сәтін әр минутын бағала әр күнің өткен күннен артық өзгелер туралы ұмытпа жасың алпыстан асқан соң шамаң жеткеннің бәріне көмектесе бер ақысына ештеңе сұрама тірі жүргеннің өзі сен үшін зор бақыт мырза 105 жасқа келіп 2017 жылдың 18 сегізінші шілдесінде дүние салды ақырғы демі таусылғанша ол токиодағы әулие лук атындағы халықаралық емхананың президенті болып қызмет атқарды соған дейін ем жүргізді қойын дәптері бес ай келешекті қамтып жоспарланып қойып